Армыз қымбатты көрімен эфирде жаңа күн бағдарламасы. Араға апта салып, өздеріңізбен қайта қауышқанызға қуаныштымыз. Апта басы дүйсенбі жағымды жақсы жаңалықтармен басталсын. Эфирде әдеттегідей мен Мира Исатай, сонымен қатар шығармашылық және техникалық топ мүшелері. Жайдарлы жазды барлығымыз асыға күтетініміз белгілі. Қыс мезгілінде тым болмаса бір рет тезірек жаз болсыншы демеген адам жоқ шығар. Жыл мезгілдердің бір-бірінен айырмашылығы әлбетте ауа райының ерекшелігі. Дегенмен кейбір кезде тым қатты ысып, ауа райы көрсеткіші тым қатты көтеріліп, қатты таңғалдыратынды бар. Сондықтан кез келген уақытта біз денсаулығымызға міндетті түрде күтім жасауымыз керек. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың да тақырыбы осы болмақ. Жан саудың тән сау деп жатамыз. Жан саулығы мен тән саулығы жайында бүгін әңгімелесетін боламыз. Олай болса, алғашқы қонағымызбен таныс болыңыздар. Аксес Барс маманы Сапарғалиева Алмагүл. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Рахмет. Көңілдеріңіз қалай? Керемет. Енді айтып жатырмыз ғой, жан сауын тән сау деп. Әдетте көп жағдайда бір физикалық тұрғыда тән саулығына көп мән береміз де, жан саулығына аса мән бермей қалып жатамыз. Соңғы уақытта Аксес Барс өте танымалдыққа ие болып жатыр тұрғындар арасында. Осы Аксес Барсқа толығырақ тоқталып кетсеңіз. Аксес Барс деген жалпы ол біздің миымызды тазалайтын техника деп айтсам болады. Мысалы жаңа айтып жатырсың ғой, өзің жаны саудың тәні сау. Көп жағдайда біз әрине сыртқы факторға жаңағы қараймыз да ішімізге мән бермейміз. Бәрі де ішкі жанымыздан басталады. Жанымыз ауырмаса, тәніміз ауырмайды. Сол Аксес Барс деген сол басымызда 32 нүкте бар. Сол нүктелерді белсендіру арқылы басқа жасалатын массаждың түрі. Сол кезде адамның басында былай қазақша дегенде жалпылама түсіндіргенде қарапайым тілмен басқа арналған душ былай айтқанда. Яғни арнайы бір орын сияқты, иә, тазартуға. Тазартуға, иә, біз мысалы енді шаршаған кезде жаңағы, лас болған кезде душ қабылдап демаламыз ғой, мысалы, басымызды қалай демалтамыз? Бас бізде 24/7 миы жұмыс жасап тұрады. Вот сол осы Аксес Барс деген осы миымызды тазалайтын техника. Неше түрлі біздің блоктарымыз бар басымызда, жаңағыдай деген сияқты кішкентайымыздан келатыр оның бәрі. Ол психологиямен тығыз байланысты ғой? Байланысты, да. Көрермендеріміздің есіне сала кетейін, біздің бағдарламамыз тікелей эфирде, сондықтан бізге хабарласып, өздеріңізді қызықтырған сұрақтарыңызды маманыңызға қойсаңыз болады. Байланыс номері 22-11-55. Енді жаңа психологиямен байланысты деп жатырмыз ғой, Аксес Барс маманы мен психологтың айырмашылығы қандай? Енді осыны көбісі сұрайды, мен сұрақ қояды жаңағы жазылатын кезде, сіз психологсыз ба дейді. Айтам, жоқ, мен психолог емеспін, мен Аксес Барс маманымын деймін да. Бірақ психологиядан айырмашылығы бұның енді екеуі бірдей, но бірақ бұл жеңіл түрі десем болады. Мысалы, психологияға, психологқа барсаңыз, сіз бір сеанспен енді шығара алмауыңыз да мүмкін. Мысалы, психологқа да байланысты ғой, енді ол жаңағы ішкі нені проживать еткізеді, мысалы сол болға апарады, мысалы енді ол жерде тіпті жылдап та қабылдауы мүмкін, жылдап та кетуі мүмкін, ұзап кетуі мүмкін. Ал бұл жерде жеңіл, өте жеңіл. Келесіз, жатасыз, сеанс аласыз, болды. Оп оңай да, былай айтқанда Аксестің өзінің мантрасы бар, все в жизни приходит в легкости, радости, великолепие дейді. В легкости, жеңіл түрде болады бәрі. Ешқандай адамға жаңағыдай қысым жасамаймыз, ешқандай оның болға апармаймыз. Ол өзі де білмейді, қалай ол оның жол ашылып жатырғанын, қалай оның жаңағы ренжіп жүрмін деген реніштері, мысалы реніш емес. На самом деле адамдар просто жаңа ренішті қайдан туындайды? Реніш адамдарға күткен кезде, да? Мысалы адам осылай болу керек деп өзі жаңағы бір рамкаға салып алады да, содан күтеді ол адамнан. Осындай болу керек. Мысалы Мира, сен идеальный келін болу керексің дейді, мысалы айтады. А ол қайда идеал деген жоқ. Адамдардың өзінің басындағы несі ғана тек қана. Яғни өзінің ойлағанына сай келмеген кезде адамдар реніш туындайды. Сол реніш туындайды, содан ол адам ренжітті деп енді біреуді кінәлап солай ренжіп жүреді. Енді жаңа Аксес Барс техникасы деп жатырмыз ғой. Бұл әдетте мысалы психологияда да бар арнайы бір бос стел техникасы деп, бос орындық техникасы деп айтып жатады ғой. Бұл керісінше ондай техника емес, ерекшелігі массаж түрінде қабылдайды, иә? Да, да. Баста именно 32 нүкте бар, әр нүкте әр салаға жауап береді. Мысалы, мына жерде қарап отырсаңыз, деньги контроль дейді, мысалы, ақша контрольге қатысты сіздің ойларыңыз, соның бәрі қозғалады. Енді бұл былайша айтып отырсаң, бір андай мистика да бұл жерде. Көп адам сене бермейді. Сене бермейді, сене бермейді. Бұл ғылымның бастауы. Бұл ғылымның бастауы американдық методика, Гарри Дуглас деген ойлап тапқан, өзі жаңағыдай
мануальный терапевт екеу бірге ойлап тапқан. Өзі негізі сондай коуч, психология саласында жұмыс жасаған. 50 жасында ойлап тауып, қазіргі таңда ол кісі 80-нен асты. Бүткіл елді жаңағы несі. Ал сіз қайдан естідіңіз? Сіздің қызығушылық қайдан пайда? Мен де солай бір күн бір жаңағы өзіміз енді қазір психологияны дамып жатқан заман ғой, сондай осылай группаларда отырғанда бір ойлақтырған. Енді оңайды жақсы көреміз ғой біз де, енді оңай біздің өмірімізді бір өзгертіп бергенін қалаймыз да. Солай жаңағы ашушаңдықтан құтыласың, сосын тағы бірді мен бірді ме деген сөздерінен мен резко жаңағы тез жызландадым. Себебі мен өзім ашушаң болдым, өте қатты жандай. Кішкене болса тек атылып кететін едім, иә. Содан сол қабылдап, 5 сеансын бірден қабылдадым да. Сосын өзімдегі өзгерістерді байқағаннан кейін, енді сразу алған жоқпын обучениесін, өзімдегі өзгерістерді байқағаннан кейін мен оқып алу керекпін дедім. Оқып алдым да, мен неге басқа адамдарға соны жасамасқа? Енді бірінші кезекте өзім отбасымды ойлап оқыдым, өзімді отбасымды ойладым, жолдасыма жасадым, енді бәріміз біреуді өзгерткіміз келеді ғой. Бірақ енді қазір де түсініп отырмын ғой, адамды өзгерте алмайсың да, бірінші өте. Бірақ жай ғана бір себепкер болуға да. Иә, себепкер болуға, иә. Сол себепкер болып жатырмын енді осы қазіргі таңда 1,5 жылдай жұмыс жасап келе жатырмын. Ну, енді өте жақсы отзывтар өте көп. Жаңағыдай адамдарда өте көп өзгерістер бар. Соның бәрін естіген кезде кәдімгідей шынайы қуанасың да, что көп жағдайда адамдар стресске шалдыққан уақытта, ашуланған уақытта қабылдайды ма? Қабылдайды. Ал былайша айтқанда енді жаны тыныш күйде ешқандай ештеңе мазаламаған уақытта да болады. И бәріне де болады. Бұл массажды жаңағыдай біреулер айтады, менде ешқандай проблема жоқ, мен не үшін қабылдаймын деген сияқты. Ешқандай проблемаң болмаса да бұл қабылдауға болады. Бұл жаңағы алдыға жетелейді да адамды. Мысалы біреу мысалы ойланып жүреді, қорқыныш бәрінде бар ғой қорқыныш. Даже мысалы эфирға қанша шығып жүрсең де қорқасың қайта қайта шығуға деген сияқты, сондай сондай бір қорқыныштарды жеңеді да. Солай жаңағыдай балаға да қабылдау болады. Кішкентай баладан бастап жүзге шейін бұл жерде ешқандай ограничение да жоқ. Неше жастағы баладан бастап мысалы туа біткен балады, туған баладан бастап олардың зияны жоқ, ешқандай зияны жоқ. Бұл ұйықтауға, жаңағы баланың жай жақсы ұйықтауына әсер етеді, оның алғыр болуына мысалы мектеп жасындағы балдарға. Солай енді ал массаж арқылы демек біз өзіміздің бір белгілі ауруларымызды жазаламыз, иә? Яғни жан ауруларын тән емес. Классикалық массаждан айырмашылығы да осыда шығар. Енді бүгін біз көрермендерімізге көрсете аламыз ба? Массаж дегенде жаңағы мен бұл массажға асығып кеттім ғой. Мен массаж Аксеспен жүріп, қазіргі таңда Аксеспен жүріп, тек миға ғана жасап жүрмін қазір. Мен жақында осы массаж 5 континентов деген массаж үйреніп алдым, жаңа тәнге жасайтын массаж. Аксес бар тек басқа жасайтын еді ғой. Осы уақыт аралығында мен бірдеме жетіспегендей болып жүрдім. Мен жаңа денеге бірдеме жетіспегендей. Сол денеге тәнге жасайтын массаж, массаж 5 континентов деп аталады. Оны ойлап тапқан енді швейцариялық Оливер Хангс. Иә, сол кісі. Енді ол кісі жаңағыдай 5-6 елдің массажының әрқайсысының бір жаңағы ең мықты жаңағы жерін алады да біріктіріп бір массаж ойлап шығарады. Енді бұл да біздің Қазақстанда енді танылып жатыр. Бұл массаж жаңағы өзің айтып кеткендей классикалық массаждан айырмашылығы, енді мен қазір неге көрсетіп кетейін ба модельге әлі? Иә, бізге рұқсат болса қазір көмекші шақырайық біздің әріптесіміз. Енді құр айтқаннан көрермендерімізге, иә, жасап көрсек келе қойыңыз. Жалпы бұл массаждың классикалық массаждан айырмашылығы, мына жата қойыңыз ішіңізбен, басыңызды былай беріп шеше қойыңыз. Бұл жерде үш неде қарастырылады. Былай жақ қарап отырсаңыз, физикалық тұрғыда. Физикалық тұрғыда мысалы адам денесіндегі мына мысалы суставтары бар да. Мысалы мына жерде мысалы хондроз дейміз жатамыз да жаңағыдай. Сосын мына жерде көп адамдарға байқасаңыз холка болады да, мындай дұз жиналды деп айтамыз. Иә, дұз жиналады ма, осындай бір өстіп тұрады үлкен, особенно үлкен апаларда байқаймыз. Вот сол физикалық тұрғыда сол жағына әсер етеді. Ал ментальды тұрғыда ол эмоциональный мына блоктарымыз бар, ол біздің денемізде қатып қалған. Енді ол біз мимен жібердік дегенмен, бірақ оны біз денеде біз жібермейді екенбіз.
денеміз біздің бәрін еске сақтап қалады екен енді сондай. Сосын жаңағы энергетически тұрғыда бізде енді мына чакра деген бар да, естіміңіз бар ма жоқ па, вот чакра деген бар, бұл индийский массаждан алынған чакра деген. Сол мына жеті чакраны ашады, мына жерде кудалини энергиясын белсендіру арқылы чакраларды ашады. Енді мен жасап көрсетейін кішкене, мына бұның ерекшелігі мына майда. Бұл май, арнайы май болды. Арнайы май, ароматерапия да бар бұның ішінде жаңа получается. Арнайы май, осылай бірінші адамға жасамас бұрын қолымызды кішкене қыздырып алып, енді бұл энергетический массаж ғой, бұл жай ғана классикалық массаж емес. Адаммен бірінші жаңағыдай неге түсесің? Байланысқа, энергетикалық тұрғыдан байланысқа түсеміз да, осылай мына жерде мына кеудені жаңағы айналдыру арқылы мына жерде жүректі ашамыз. Осы жерден жүректі ашып, осылай жайлап-жайлап төменге осылай түсеміз да, мына жерде мына кундалин энергиясы бар, соны белсендіру арқылы мына чакраларды көтереміз. Жалпы бірінші Алмагүл ханым, сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сіз жасап көрсете берсеңіз болады, біз қоңырау қабылдап жіберейік. Сізге қояр сұрағы бар шығар. Қайырлы күн. Алло, қайырлы күн, сіз байланыстасыз. Ер адамдарға бет күтіміне арналған қандай массаж жасауға болады екен? Сұрағыңызды қайталап жіберсеңіз. Бет күтіміне дегендей болды. Алло. Ер адамдарға бет күтіміне қандай массаж жасауға болады екен деп. Енді мен бет күтімін ондай қатты не қойдым. Оның негізгі мамандары бөлек, косметологтар олар бөлек. Бірақ, оны білмейді екен. Ал аксессуарсы жалпы тек қана басқа жасалады, бетке ешқандай үй жағдайында жасауға? Бетке ештеме де жасамаймыз. Енді аксессуарсыда бір бөлігі бар, фейс массаж деген, фейс лифтинг деген бар. Сол массаж арқылы мына ненің бәрін көтереді жоғарға. Мына салбырау деп жатамыз ғой, енді әжім деп жатамыз, соның бәрін жоғарға көтереді. Сондай тек қана бетке жасалатын сондай техника бар. Ол кәдімгі тоже классический массаждан жаңағы басқаша. Классический массажда енді беттің бәрін ұқалайды ғой, ал массажда жай ғана ұстап отыру арқылы мына энергияны көтерген кезде мынаның бәрі көтеріледі. А енді мына массажға келетін болса, бірін айтып бірін кетіп жатырмыз ғой. Жақсы. Мына жерде біз бірінші осылай бәрін бүткіл жаңағы токсин деп жатамыз ғой, соның бәрін төменге түсіреміз. Мына арқа бәрін жасап аламыз, аяққа жасаймыз да, вот бәрін осылай түсіріп, содан кейін мына энергияны көтереміз жоғарыға. Жаңа энергияны жоғарыға көтеріп белсендіріп, мына осы жерде енді көп тоқталамыз, себебі мына жерде жүрек чакрасы бар да, жүрек чакрасының тұсында осы жүректі ашу дейді ғой, жаңағы адам жүрек ашық болғанда кең болады да. Сол. Ал үй жағдайында жасауға болады ма? Болады, болады. Құрметті көрермен, сіздерге тегін мастер-класс десек те болатын шығар, иә? Дәл қазір қарап алып өзіңізде үйден жасап көрсеңіздер болады. Енді жаңа айтып қалдыңыз ғой, май арнайы май болу керек. Бізде енді әдетте... бірақ бұны жаңа Мира ханым сіз айтып кеткендей, әркім өзі жасай алмайды бұны. Үй жағдайында бұл бұның енді арнайы оқу керек болады деген сияқты, бұның техникалары бар, әр неге. Кез келген адам жасай алмайды. Ну, кез келген адам жасай алады, бірақ үйреніп алса ғана жасай алады. Иә, әдетте біз классикалық массажды үйден жасауға болады деп жатамыз. Бұны демек арнайы оқып алу керек міндетті түрде, содан кейін барып өзінің белгілі бір нүктелері болғаннан кейін. Бірақ енді барлық адамға бар ғой, мен жаңағы советую енді. Осы массажды алып көруге кеңес беріңіз. Алып көруге емес, бәрі үйреніп алса деймін да, себебі бар ғой. Енді бәріміздің үйімізде жолдасымыз бар да, біз әйел адамдар жолдас арқылы көтеріліп та бәрібір. Не дегенмен де бәрібір біздің жолдасымыз арқылы біз осыларды жаңағыдай алдыға жетелеп отырсақ, бізде солардың артында жаңағыдай әдетте әрі ер адамның мотиваторы осы әйел адам болады ғой, яғни тек қана бір сөзбен емес дәл осылай да көмек бере аламыз дегіңіз келіп тұрған сияқты. Енді жаңағы айтып қалдыңыз, классикалық массаждан айырмашылығы бар. Жалпы бұл массажды үйренуге қанша уақыт кетеді? Үйренуге бұл массажды екі ақ күн кетеді.
екі күннің ішінде үйреніп алып, сіз мастер бола аласыз. Мысал, бұл массаждың ішінде ломи-ломи деген гавайлық массаж бар. Ол массажды үйрену негізі жылдап кетеді екен ол массажға үйрену үшін да. Ал ол соның ішіндегі сол бәрлік техникасын алмаған, именно сол қажеттісін алып, мына жаңағы Оливер деген кісі, ол жаңағы саяхаттап жүрген кезде осындай әр жерден осылай терген ғой, енді саяхаттағанда да айтады ғой, неге? Пайдалы. Пайдаға солай, өзі 20 жылдан бергі денсаулық саласында жүрген маман. Сол қалай мен адамдарға жеңіл көмектесем деген оймен ғой жаңағыдай. Жақсы, біздің моделімізге жасай берей. Тағы да. Енді негізі бұл массажды жалпы мен де шынды айтсам қызығып тұрмын. Ал бағасы жағынан қалай? Қол жетімді ме? Бағасы өте қол жетімді. Бар болған ол қазіргі акциямен 15 мың теңге болып жатыр. Негізінде сол 15 мың 30 мың аралығында. Бәр адамдар жасайды. Былайынша қарап отырсаңыз, сіз классикалық массажға барғанда да басқа бөлек, аяққа бөлек, анауына бөлек, бәрі сол не шығарды. Ол жерде енді классикалық массаждан сіз жаңағы расслабление аласыз. А бұл жерден енді трансформация аласыз. Трансформация, өзгеріс, иә. Энергияңыз көтеріледі. Кәдімгі мына сіз айтып тұрамыз ғой, қуат көздерін ашамыз деп, чакралар, қуат көздері да энергиялық. Сол чакралар ашып, мына жердегі кундалини энергиясы көтерілген кезде, кундалини деген біздің жизненный энергия деп жатырмыз ғой. Сол енді мен орысша кетіп жатырмын, айбетпен, себебі мына ақпараттардың бәрі шетелдік болғандықтан орысша да көбісінде. Енді солай болып қалды. Қазір, кешеге дейін бағдарлама барысында, бағдарлама дайындық барысында мен де біраз ақпарат қараған, бірақ қазақ тілінде мүлде жоқ. Кілең қазақ тілінде мүлде жоқ. Енді біздің қаламыздағы алғашқы бастап жатқан жандардың бірі өзіңіз сияқтысыз, иә? Алғашқы, алғашқылардың қатарындамын. Негізі бір қыздар алып келді, сол Access Parts мамандары тоже. Сол қыздардан мен де тоже үйреніп алып, өзіме қабылдағаннан кейін маған қажет деді мынау. Ал енді бұл нәтижесін жақсы беру үшін неше рет сеанс алу керек? Нәтижесін жақсы беру үшін кем дегенде үшеу деп жаңағы рекомендация бойынша үшеу деп жатады. Яғни әр сеанстың бағасы 15 пен 30 мың аралығында, және жақсы нәтиже болу үшін кем дегенде 2-3 рет алу қажет. Енді адам дейтін мысал қараңызшы, сіз мысалы тәніңіз ауырса дәрігерге барасыз, дәрігерге барған кезде сіз кем дегенде бір 40 мыңға дәрі аласыз, бір жеріңіз ауырса да мысалы, бірақ сол жаңағыдай 5 күн емдел дейді, 40 күн, 40 мың теңге мысалы, мен просто обзор образын айтып тұрмын, негізі қазір одан да қымбатта шығар, может быть. Сол ол кезде бірақ мысалы, одан нәтиже де болмауы мүмкін. Ал не үшін ол тәннің ауыры пайда болды? Адамдар соны көбісі ойланбайды, мән бермейді. Себебі біздің жан ауырды да. Жан ауырды, жан ауырған кезде біздің тәнімізге ол әсер етеді. Яғни тән мен жан байланысты дейміз ғой. Байланысты. Психосоматика деп жатырмыз ғой. Қазіргі таңда мысалы асқазанымыз ауыратын болса, барамызда біз жаңағыдай асқазан дәрілерін толтырып алып, оны ішіп жаңағы мынау өтті отырғызамыз ша, енді өкпені деген сияқты мысалы. Ал соны мысалы психосоматикалық тұрғыдан жаңағыдай не істейтін болсақ, ол жаңағыдай әдетте тіпті тамақ ауырған адамдарда, егер ангина болып жатса, онда өзінің айтқысы келген ойын айта алмай қалған деп жатады. Бір-бірімен сол мысалы асқазан болса, ас қорытылмаған, әңгімелер қорытылмаған, мына іште қалып кетеді. Біздің ішіміз деген негізінде екінші миымыз деп жатады. Второй мозг дейді. Вообще мына массажда бұл массаждағы бір ерекшелігі ішке массаж жасайды. Мысалы классикалық массаждарда ешқандай ішке массаж жасамайды ғой. А бұнда прям ішке жасайды. Іштегі прям жаңағы блоктарымызды шығару арқылы вот сол. Осылай. Мысалы осы арқаға істеп жатырған массажымыз біздің, оның өзіне қанша уақыт кетеді? Негізінде 1 сағат 15 минут кетеді. Мен қазір. Ол барлық, бастан аяғына. Бастан аяғына дейін. Мен қазір Access Parts-ты қосып, екеуі 1,5 сағаттай болып жатыр. Осылай. Негізі Access Parts-пен қосқан кезде вообще нәтиже енді күшті болып жатыр. Яғни адам өзін жеңіл сезінеді, массаждан кейін. Осылай. Мен әріптесімізден сұрағым келіп тұр.
Қандай әсер беріп жатыр? Сезіліп жатыр? Ауырып жатқан сияқты, мына жерлері қызарып кетті. А? Мына жерлерін ауырып жатқан жоқ па? Жоқ, ауырып жатқан жоқ. Мына жерлері қызарып. Бұл тұрғысы келмей жатыр. Ұйықтап қалайын деп жатыр ау. Осы әдетте шынымен массаждан кейін көп адам ұйықтағанды жақсы көреді. Кеше вот буквально 5-ші күні бір қыз келді. Ұйықтамаймын дейді. Дым ұйықтамаймын, аксессуарсында ұйықтамаймын. Өзім не керек, массаж жасап болып қалған кезде ұйықтап жатыр ғой. Енді ұйықтамаймын деген қыз қайда? Ұйықтап жатырсың деген. Ол дегеніміз енді адамның бір орысша айтқан кезде расслабление деген. Расслабление береді. Мына бүткіл мына біздің телоға расслабление берген кезде адам дейтін қалай ұйықтағанын білмей қалады да. Жеңілдей. Иә, ұйықтаған негізінде жақсы. Себебі сіз қабылдайсыз уже ұйықтаған кезде. Мына мозг бәрі отключается, сіз уже полный қабылдайсыз. Енді бұлайша айтқанда классикалық массажға кез келген адам енді бір белгілі бір мөлшерде денесі ауырған адамға арнайы беріп жатады ғой. Бұл массажды кез келген адам ала алады ма? Бұл массажды кез келген адам ала алмайды. Қарсы көрсеткіштері бар. Жаңағы мысалы жаман ауру деп жатамыз ғой. Сол ауыратын адамдар жаңағы не алған енді метастазы жаңағы не істеп кетіп тұр ғой. Енді оларды біз қазір расслаблениеге түсірген кезде ерітіп жіберу мүмкіндігі бар екен. Сондықтан да оларға болмайды. Сосын 6 жасқа дейінгі балаға, жүкті әйелдерге болмайды. Қалған бәріне бола береді. Мысалы қазіргі таңда айтып жатыр ғой, енді көп балдар мысалы енді ДЦП болып жатыр да. Енді ол балдарға наоборот алу керек. Себебі олардың денесінің бәрі тонуста қатып жатыр да осылай. Сол балдарға мындай полный расслабление керек. Енді ол балдар былай классикалық массажды алып жүр ғой. Дегенмен де осы массажды мен жаңағыдай советовать етер едім. Қателеспесем, сіздің инстаграм парақшаңыздан көрдім. Access Парс оқыған әйел адамдар өздерінің жаңа балаларына арнайы жасау үшін осы иә балдарына жасау үшін осылай жаңа айтып кеткен ДЦП балдарға жасау үшін да оқып алған жаңағы нелерім бар, клиенттерім бар. Олармен сіз кері байланыс жасайсыз ба? Қандай әсері бар? Әсер бар, нәтижелері болып жатыр. 6 жастағы қыз бала мысалы Ақтау қаласында өте жақсы нәтижелер. Ол енді қатты түр емес ДЦП, но жүретін балада мысалы мектепке барып өзі сондай жаңдай жақсы нәтижелерге жетіп жатыр. Ол мамасының да әрине жаңағы несі көмектескені. Иә, біріншіден ондай балдарға дейді да мамасы өзіне болу керек дейді. Мама өзін өзі емдеген кезде айтып жатады ғой, негізі бала мамамен связана. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, қоңырау қабылдап жіберейік. Қайырлы күн. Байланыстасыз? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мына келген қонаққа сұрақ қояйын деп едім. Жалпы омыртқасында грыжасы бар адамдарға бұл массажды жасауға бола ма, әлде оған кері әсерін тигізіп жата ма? Рахмет, есіміңізді айта кетсеңіз? Қайсар. Аха, рахмет көп-көп сұрағыңызға. Қайсар мырза, грыжасы бар адамдарға жасау керек. Жасау керек. Иә. Грыжа деп жатырмыз ғой, жаңа мен бана басында айтып кеттім физикалық тұрғыдан деп. Жаңа грыжа деп жатыр, мына суставтың аурулары, буын аурулары да, мысалы мына жердегі хондроз деп жатамыз, соның бәріне бұл көмектеседі. Ал оған қанша уақыт? Сол 2-3 сеанс жарайды ма, әлде одан ұзағырақ болу керек? Оған ұзағырақ керек. Ал енді массаж жасаған кезде әдетте осы омыртқа ауруларына қатысты болған кезде МРТ жаңағы снимктарын сұрап жатады, иә, түрлі. Сіздерге арнайы бір алдымен қаралып ешнәрсе қажет емес. Мына балада мысалы кішкене сколиоз бар сияқты. Енді мен ондай массаж болғанмен мен мануальный терапевт емеспін ғой. Сондықтан да яғни ондай ешқандай қағаздар талап етілмейді. Жай массаж есебінде кәдімгі адам өз еркімен қабылдауына болады. Өз еркімен қабылдайды. Мысалы психологқа барған сияқты ғой. Солай.
Жақсы, енді шамалғана уақытымыз бар екен. Аксессуарсың бастағы нүктелерін мүмкін көрсетіп кетерсіз. Көрсетейін. Жасалу жолын болмаса. Ал, алдыға қарай ойыңыз, Азамат. Біздің әртесімізге ұнаған сияқты. Я, ұйқысы келіп жатыр ол кісін. Шыны мен жақыннан тұрмын ғой, арқасының кәдімгі омыртқа жотасының бойы қызарып кеткен барлығы көрініп тұр. Бұның өзі енді күнделікті жай ыңғайсыз отырудан бөлек, стресстің барлығы әсер етеді дейміз ғой. Я, әсер етеді, оның бәрі әсер етеді. Міне, мына жерде біз энергияны белсендіріп аламыз осылай. Яғни, сіз қазір жай ғана ұстап тұрсыз. Я, мен жай ғана ұстап тұрсыз. Ал жағына, астыңғы жағынан, астыңғы жағы, бұл мысалы мына жерде қара құс деп жатырмыз ғой, бұл біздің энергетический неміз, орнымыз, да? Мысалы, и мынау біздің жаңағы көз жаңағы. Ойбай, не дейтін еді? Үшінші көз деп жатамыз, третий класс деп. Осы жерден ұстаған кезде адам жаңағы біз енді өзіміздің арнайы сөздеріміз бар, энергияны шақыратын, сол сөздерді айту арқылы осылай шақырып, адамның энергиясын белсендіріп, арғарай кете береміз. Міне мына жерде мысалы полоса имплант, мына осы тұста біз ұзағырақ отырамыз. Себебі адамда мысалы бұл жер не жатқа жауап береді? Бұл жер адамның ойлауы, жалпы ойы, бүткіл эмоциялары, бәрі-бәрі. Мысалы енді манада айтып кеттім ғой, мысалы проблемасы болмаса адамдарға қабылдауға бола ма деген сияқты. Проблемасы болмаған адамдар, мысалы күнделікті біз жаңағы не заманда өмір сүріп жатырқ, ақпараттың көп заманда өмір сүріп жатырқ та, бұл вот сол ақпараттарды, керек емес ақпараттарды мына шығаруға арналған массаж десем болады. Қазір енді Инстаграмды ашып қалса неше түрі тұр ғой, ана қарамайын, алмайын десең де алып қаласың. Көрейін, көрген көзімізге көрінгеннің барлығын қабылдап қаламыз. Қабылдап қаламыз, иә. Қанша жерден? Иә. Вот сол қабылдап қалу, ол біздің біреуден келген көзқарастарда, сол біреудің келген көзқарастарымен біз сол өмір сүреміз да дальше. И содан дұрыс болмай жатады. Әркімнің көзқарасымен өмір сүріп, былай айтқанда. Біреудің ойы, біреудің жұрттың не айтады деген оймен өмір сүріп қалады дейсіз ғой. Жақсы, одан кейін? Міне осы жерде міне мана айтып кеткен деньги контроль созидание бар. Осылай сіздің әрі қарай создание связи, адамның жалпы связь құруы, жаңағыдай байланысқа түсе алуы, соған жауап береді. Мына жерде тостер возрасты деген жалпы адамның қартаюға деген, жалпы возрастқа деген көзқарасы қандай деген сияқты. Вот сондай. Мына жерде форма, структура, надежда, мечты мысалы да. Адам мысалы қаншалықты, мысалы көп адам армандайды да, и сол арманға қадалып қалады. Бұл орындалмаса өзін жей бастайды. Орындалмаса жей бастайды. Қадалып қалады деген қалай мысалы? Орындалу керек мұны? Өзің ойлағандай болу керек деп ойлайды да. Ол арманда жалпы айтады ғой, арманда да жіберіп қалып просто деген сияқты. Форма. И форма. Формаға, структураға алып келеді. Мана айтып кеткендей, бір адамды бір формаға алып келеді да, осы адам осындай формада болу керек. Оның көзқарасы бойынша. Ал ол жеке тұлға ғой, былайша қарап отырсаңыз. Аха, жақсы. Ал болды ғой осымен, иә? Одан кейін бұның өзіне мысалы аксессуарстың өзін бөлек әдіс ретінде, бөлек массаж ретінде қабылдауға болады. Да, да. Дене массажынан бөлек. Жақсы, рахмет көп-көп, Алмагүл ханым сізге. Біздің көрермендерімізге де бүгінгі хабарымыз ұнады деген ойдамын. Біраз ақпарат бердік. Уақытыңызды бөліп, арнайы эфирімізге келгеніңізге алғыс білдіреміз. Сізге тек қана табыс тілейміз, шығармашылық табыс тілейміз. Деніңіз сау болсын, отбасыңыз аман болсын. Ал құрметті көрермен, жаз айы әдетте жеміс-жидектердің пісуімен есте қалады. Және де осы бір маусым қарбыз қауынның нағыз пісіп, осы бір көпшіліктің, әсіресе балалардың күтетін сәті. Ал қарбызды қалай таңдау керек? Біздің әртесіміз арнайы сюжет дайындаған екен, назар аударайық. Жаз мезгілінде үлкеннің де кішінің де сүйіп жейтін жемістерінің бірі қарбыз. Отаны оңтүстік Африка саналатын бұл жеміс жаздың ыстығында шөліңді басуға таптырмас амал. Елімізде қарбыз шілде айынан бастап ақ жеміс жидек сөрелерінде тұрады. Алайда оны дұрыс таңдай алмау улануға әкеп соқтыруы мүмкін. Назарларыңызға ең тәтті дәруменге толы бұзылмаған қарбызды таңдау жолдарын ұсынамыз.
Ең алдымен қарбыздың көлеміне назар аударыңыз. Көлемі үлкен, бірақ аса ауыр болмауы тиіс. Оның тымшағын болуы егіс алқабында қажетті күннің көзін, құнарлы заттарда алмағанын білдіреді. Сол сияқты аса алып қарбыздардан да аулақ болыңыз. Көлемінің аса үлкен болуы қарбыздың нитратқа қарын тойдырғандығын білдіреді. Қарбыз далада егін алқабында пісетіні баршамызға белгілі. Сондықтан оның егін алқабында жатқан жері ақ немесе сарғыш түсті емес, ол қызғылт сары болуы керек. Бүйірінің ақшыл түсті болуы алқаптан ерте жылынып алынған, сәйкесінше толық пісіп үлгермеген білдіреді. Сондай-ақ піскен қарбыздың сабағы әрдайым құрғақ болады. Бұл жүйде құрғаған кезде топырақтағы ылғалға мұқтаж емес екендігін білдірсе керек. Қарбызды шертіп таңдаңыз. Әбден піскені әдетте қатты дыбыс шығарады. Қарбыз жабық шатыры бар жерде, жеке дайындалған орындарда сатылуы тиіс. Қабығы зақымдалған немесе кесілген қарбыз алмаңыз. Міндетті түрде сатушыдан қарбыздың сапасын дәлелдейтін құжаттарын сұраңыз. Сатып алғаннан кейін жуып, тазалап, құрғақ орамалмен сүртуді ұмытпаңыз. Айжан Ерланқызы, Ақтөбе телеарнасы. Арнамызға жаңадан қосылған барша көрерменге күндеріңіз сәттілікке толы болсын дейміз. Енді жедел ішек инфекциялары, бұл бактериялар, вирустар тудыратын балалар мен ересек адамдарда ішек қызметінің бұзылуымен сипатталатын жұқпалы ауру, әсіресе жаз айларында өте жиі кездеседі. Жұқпалы жедел ішек ауруларының енді бас көтеретін мезгілі жаз айы дейміз. Сондықтан біздің бүгінгі бағдарламамыздың келесі қонақтары дәл осы саланың мамандары. Ақтөбе қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасы эпидемиологиялық бақылау және қадағалау бөлімі басшысының міндетін атқарушы Нұржанова Мәншік Маратқызы және де дәрігер инфекционист Төреханова Надежда Маратқызы. Қайырлы күн, қош келдіңіздер. Енді алдымен бірінші сұрақты Надежда Маратқызы өзіңізге қояйын. Негізі жаз басталысымен осы әсіресе балалардың ішек аурулар жиілейді ғой. Жалпы жедел ішек инфекциясы дегеніміз не, соған толық тоқтала кетсеңіз. Жедел ішек инфекциясы ол қазіргі кезде енді ауқымды проблемалардың бірі болып табылады. Жедел ішек инфекциясы ол бактериялармен, вирустармен қоздырылатын лас қол ауру деп те аталады. Ол мысалға кез келген тамақтан, дұрыс пісірілмеген тамақтан немесе жаңағы құрылма дұрыс қайнатылмаған тағамдардан ауыз арқылы түсіп, ішекте қоздырғыштары көбейіп және сол арқылы организмде көптеген өзгерістерді тудырып, интоксикациялық және нәжіспен сыртқа таралатын инфекциялық аурулардың бірі болып табылады. Жедел ішек инфекциясының қазіргі кездегі таралуы жаз айлары деп есептеледі. Жаз айларында балаларда да, үлкендерде де, ересектерде де кездесіп жатады. Бізде көбіне оны көкөністерден, жеміс-жидектерден жегеннен, оны көп жағдайда жуылмай жеген уақытта да жедел ішек инфекциясының таралуын кездестіріп жатамыз. Ол балаларда болсын. Біздегі инфекциялық ауруханаға жиі осындай нелермен, шағымдармен жиі келіп жатады балалар. Кішкентай жастағы, бір жасқа дейінгі балалар және де ересек, орта жастағы балалар да және тіпті үлкен адамдар да келіп жатады. Олардың барлығы да қазіргі кезде жаңа айтып өткеніңіздей қауынның дәл уақыты ғой, қарбыз қауынның. Бірақ осы қарбыз қауынды жеген уақытта адамдарда кейбір жағдайларда осы жедел ішек инфекциясының туындауына әкеліп соқтырып жатады. Ол жағдайда адамдарда дене қызуының көтерілуі болады, әлсіздік, мазасыздық, сұйық нәжіс көбіретті, құсу көптеген. Бұл жағдайда осындай интоксикациялық белгілер көрінген жағдайда адамдар жедел жәрдем шақыруға бұл жедел ішек инфекциясының ағзаның улануы деп айта аламыз. Иә, ағзаның улануы деп те айтыламыз. Неге десем, бұл кезде ағзада дене қызуының көтерілуі болады, құсу болады, іш өту болады. Сондықтан біз оны міндетті түрде ағзаның улануы деп те айталамыз. Ал үй жағдайында жедел жәрдем келгенге дейін, болмаса бізде енді қалыпты жағдай ғой, отбасында жай ғана уланып қалған шығарсың дейді де, үйден бір суық су беріп жатады, жылы су, сөйтіп бір екі құсқаннан кейін тәуір болып кетеді деген бір қалыптасқан қағида бар. Қалай үй жағдайында емдеу қажет және міндетті түрде дәрігердің кеңесіне жүгіну қажет пе? Әрине, үй жағдайында енді көбіне ата-аналар балалар өстіп клиникалық көріністер көріне бастағанда құсу, дене қызуы
енді бір-екі қысқаннан кейін шынында да кетеді деп тек күріштің суы нелерін беріп жатады енді өздерінің емдік шараларын халықтық емге жүгініп негізі үй жағдайында міндетті түрде мысалы ересек адамдар да осындай улану жағдайлары білінген жағдайда ең бірінші олар несін асқазанды деген жуу керек болады ең бірінші мәселе ол асқазандағы мысалы токсиндер қанға өтпей тұрған кезде асқазанды жуу керек оны қайнаған жылы сумен күн мысалға сол бойда бір литр екі литрлеп суды ішіп құсу арқылы бүкіл асқазанды тазартып жуып алса және де бізде мысалға ауруханаға келген жағдайда ол клизма жасалады бірақ ол енді тек қана үй жағдайда асқазан жуғанның өзінде барлық нелер уланып түскен мысалға асқазанға түскен улы заттардың барлығы сыртқа шығып адам жақсы болып қалады негізі көп жағдайда сосын кейін жедел жәрдем шақырып ауруханаға жеткізілу керек ал кішкентай балаларды ата анасы міндетті түрде регидрон беру керек неге десең енді организм сусызданды ғой сұйықтықтың бәрі организмнен шығып кетті сондықтан да ең бірінші регидронды беріп регидронды мысалы 4 сағаттың ішінде әрбір баланың салмағына қарай есептеп алынады да мысалға 10 килограмм болса мысалы 750 миллилитр ғана регидронды езіп алады да 4 сағаттың ішінде балаға беру керек әрбір 3-5 минут сайын кішкентай мөлшерде беріп отырса организмдің судың орны толады да организм қалыпқа келіп жақсы не істейді баланың жағдайы жақсара бастайды үй жағдайында сол шараларды жүргізілу керек дәрігерді мысалы учаскелік дәрігер шақырып дәрігер келгенше немесе жаңағы жедел жәрдем келіп қарағанша міндетті түрде регидронмен баланы не судың орнын толтырып отыруымыз керек сусыздану енді обезвоживание деп жатамыз ғой оның салдары қандай яғни сусыздану енді көп жағдайда біз дер кезінде емдік шараларды бастамасақ сусыздануданорганизм тіпті шокқа да әкеліп тудырады шок дегеніміз бұл адамның тіпті өліп кетуіне де әкелуі мүмкін сусызданған кезде енді адамда артериалық қан қысымы да түсіп кетеді пульс те төмен қарай түсіп және де адамда әлсіздік болып вообще шоктық жағдай деп айталады осының барлығын сол кезде енді жедел түрде біз ауруханаға жеткізіліп емдік шара шоктан шығарып алуымыз керек ол жағдайда енді бала адамдарда өлімге дейін де әкелуі мүмкін сондықтан міндетті түрде енді жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілу керек асқындырмай тұрып Мәншік Маратқызы келесі сұрақты өзіңізге қойғым келіп отыр осы жедел ішек инфекциясының қазіргі біздің өңіріміздегі ахуалы қандай саламатсыздар ма 2022 жылдың бірінші жартыжылдықты қорытындылайтын болсақ жедел ішек инфекциясы жаңағы эпидемиологиялық жағдайы тұрақты 2022 жылдың осы күнге дейін 454 жағдайда тіркелді жедел ішек инфекциялары оның ішінде 14 жағдай 14 жасқа дейінгі балалар арасында 451 жағдай бұл аурумен көбіне балалар ауырады жаз айларында күрт жаңағы жоғарылайды жаңа айтып өткендей жеміс жидектер көкөністердің көптігі жаңағы суға шомылу кезінде суды жұтып қойып осындай не тіркеп жатады жағдайлар әсері болады жақсы ал енді жалпы аурудың болған ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейміз ғой алдын алу шаралары қандай мысалы біздің көрермендеріміздің арасында ата аналар өте көп ата аналарға қандай кеңес бересіздер ең бірінші енді шынында ауырмаудың жолын іздеуіміз керек енді ең бірінші қай кезден енді көкөніс жеміс жидек жеген пайдалы ғой организмге бірақ оны енді ата аналар жуып жеп дәміне қарап мысалы қай тамақты жесе де ең бірінші ол тамақтың мысалға дұрыс қайнатылған ба дәмі дұрыс қуырылған ба иісі бар ма оның барлығын байқап қадағалап ата ана үйдегі аналар сосын деген енді қазіргі кезде жұмыртқаны жейді жұмыртқаны енді толық қуырылған ба әлде шикі болып тұр ма оның бәрін қарауымыз міндетті және де сонымен қатар қазіргі кезде бізде көбіне енді мейрамханалардан кафелерден тамақтар алдырып ішеміз ғой шашлык жеп жатамыз оның өзінде де көбіне инфекция кетіп қалып жатады организмге түсіп шашлыкпен немен етпен мысалы оның өзінде де шашлыктың де там несіне қарауымыз керек толық мысалы ол да қуырылып пісірілетін тағам ғой енді сол ненің дәміне иісіне мысалға қашан дайындалғанына барлығына қарау керек енді дүкендерден алған кезде сүт тағамдарын балаларына беріп жатады ғой айран сүт тағамдарын тетрапакеттегі оның да мысалға несіне қарауымыз керек жарамдылық мерзіміне қарауымыз керек жарамдылық мерзіміне қарап және оны ашқаннан кейін де ол жарамдылық мерзімінен мүмкін
уақытында тұрған мен оның мысалы ашқан кезде исіне дәміне мән беріп атана ең бірінші балаға берер алдында қарауымыз керек. Ал жемшектерді жуып жеу керек. Қарбызды да мысалға ішін істегенде сыртында жуып оның дәмін қарап мысалға біз қазіргі таңда жебатырқ шие өрік оның барлығының да жарамдылық несін қарауымыз керек енді. Бұзылған жоқ па соның барлығын қадағалап беріп отыруымыз керек балаларымызға. Мысалы әдетте қарапайым алма деп алайықшы, бір шеті босаған болмаса, көгерген болса, соғылған болса, сол жерін алып тастап, қалған жерін жегізе береді. Ол қауіпті емес пе? Балағымыздан енді барлығымыздың басымыздан өткен жағдай ғой. Ештеңе етпейді, ауырмайсың. Болмаса, қарапайым қолымыздағы зат тағам қолым жерге түсіп кеткеннен кейін қағып жіберіп, ештеңе қылмайды. Балағымызды біз де жегенбіз дегенде енді үлкендердің бір қағидасы бар. Ол қаншалықты қауіпті, қаншалықты дұрыс? Ол жағдайда енді шын мәнінде жерге түскен кезде енді ол тағамды бермеген дұрыс деп ойлаймын балаға. Негізі баланың енді денсаулығы ең бастысы ата-ананың бірінші несі міндеті болып табылады ғой. Ол соғы істелген, езілген, істелген, бүлінген жемшекті бермеген жақсы балаға. Ол жағдайда оны алып тастап, енді қазіргі таңда басқа нелермен де беріп, мысалы басқа толық енді бұзылмаған жемшектерді қолданып, иә. Мейлінше сақтану шараларын жасауға жетті. Иә, сақтану шараларын жасап баланың. Неге десең енді бір бұзылғаннан кейін ішектің функциясы қалыпқа келуде өте қиын жағдайда неседі ғой, ұзақ уақытқа реттеледі. Сондықтан да енді қазіргі таңда ата-аналар енді баланың денсаулығына ең бірінші мән бергені дұрыс. Қазіргі кезде бізде көбіне енді некеде шығып жатады ғой, не деп айтамыз, мысалы кепілдендірілген су пайдалану керек, қайнатылған су ішу керек, бөтелкедегі суды пайдалану керек. Яғни краннан су алып ішу ішкені қауіпті. Ол мысалы краннан қайнамаған су ішкен жағдайда да көбіне гепатит ауруына да соқтырып жатады. Одан да негізі қайнаған су ішкен жақсы. Дайын кепілдендірілген су ішкен пайдалы. Жаз айларында фильтрден өткен арнайы, иә? Иә, арнайы фильтрден. Жаз айларында жаңағы суда ауру қоздырғыштары күрт көбейеді, ауа райына байланысты. Енді Мәншік ханым, өзіңізден қазіргі аты жаман індет қайта өршіп жатыр дегенді естіп жатырмыз. Осы жағдай туралы сұрағым келіп тұр. Қазіргі біздің Ақтөбе қаласындағы коронавирустың эпиджағдайы қандай? Күніне енді күніне ауырып жатырған адамдар саны күрт санап өсуде дейді. Енді сіздерге статистиканы айтып өтетін болсақ, коронавирус инфекциясының қаңтар айында 5200 жағдайы тіркелді. Ақпан айында 989 жағдай, март айында 15 жағдай, сәуір мамыр айларында 2 жағдайдан, маусым айында тіркелген жоқ коронавирус инфекциясы, және шілде айында 265 жағдай тіркеліп отыр. 2022 жылдың 31 шілдесіне айтатын болсақ, 8 жағдай тіркелді. Барлық жағдайда симптомдары бар аурудың. Енді қайтадан, демек, бізге ревакцинация жасау қажет пе? Оны жұмыс орындары талап етеді ма қазір? Жұмыс орындары талап етпейді. Бұл жерде енді вакцинация, ревакцинация деген коронавирус инфекциясынан қорғанудың ең жаңағы тиімді жолы, сондықтан міндетті түрде адам өз денсаулығына жауапкершілікпен қарап алған дұрыс. Вакцинация толыққанды, толықта екі этаптан тұрады, бірінші екінші этап, содан кейін 6 айдан кейін ревакцинация алу керек. Енді ревакцинацияға міндетті түрде жаңағы жататын контингенттер бар, олар 50 жастан асқан адамдар, педагогтар, медицина қызметкерлері, атқару жүйе мекемелерінің персоналдар қызметкерлері. Міндетті түрде ревакцинацияны өту керек. Қажет, иә. Ал енді жаңағы вакцина алғаннан кейін коронавируспен ауырды деген жағдайды да жиі естіп жүрміз. Бірінші, екінші этапты толық алғаннан кейінде осы вируспен ауырған адамдар ревакцинация алуға міндетті ме? Оған әсер етеді ме ақылысына? Иә, осы сұрақ жиі қойылып жатады. Вакцинация адам толық бірінші екінші компонентін алғаннан кейін ауырып қалуы мүмкін коронавирус инфекциясымен. Ауырып қалған жағдайда да ол жаңағы жеңіл түрде өтуі мүмкін. Ревакцинация алу қажет 6 айдан кейін, ауруынан толыққанды айыққаннан кейін. Енді қайтадан осы вирус күшейді деп жатырмыз ғой, маска кию міндеттелді ме бізге?
Біз әлі жасыл деңгейдеміз ғой. Біз жасыл деңгейдеміз, 2022 жылдың 12 ақпанынан бастап Ақтөбе қаласы жасыл аймақта маска кию қажет өзінің 16-шы қаулыға сәйкес 2022 жылдың 25-ші наурызында қаулы шықты. Сол қаулыға сәйкес масканы медициналық мекемелерге келуші пациенттер кию керек, және де сол мекеменің персоналдары мен қызметкерлері кию керек. Басқа жерде міндетті емес. Жақсы. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, жедел ішек инфекцияларын негізі лас қол ауру деп атайды. Демек, бұл бір гигиеналық талаптарға сай болмауынан ба, сонда бір санитарлық, яғни гигиеналық сауатсыздық әлде бар ма адамдар арасында? Қарапайым енді тамақ іше болмаса сырттан кіргеннен кейін қол жуу қарапайым әдетке айналатын дүниелер ғой, былай қараса. Қарапайым өте алдын алу шаралары, жаңағы тағамдарды белгісіз орындардан, жаңа құжаттары жоқ жерлерден сатып алмау қажет. Міндетті түрде жаңағы жарамдылық мерзімін қарау керек. Енді көшеден біз әдетте әсіресе бір шаруа жасап жүрген уақытта, базардан зат алып жүрген уақытта, көп жағдайда сол жерде тұрған жай ғана дүңгіршектерден самса, хот-дог ала саламыз ғой, тез-тез жер жалғап алу үшін. Ол қаншалықты зиянды? Осыны қаншалықты дабыл қағып айтқанымызбен халық кейде бір мүлде назарға ілмейтін сияқты, иә? Мүлде мән бермейтін сияқты. Иә, ол самса нелерді алып көп жағдай сырттан жейді ғой, енді тамақтан адамдар. Бірақ оның енді шын мәнінде қарау керек енді. Не, пісірілген уақытын енді ұзақ тұрып қалған жоқ па, ішіндегі мысалы ана фарш деп айтамыз ғой, фарштың да енді дәміне адам жеп көреді ғой, қандай екен, дәмінің өзгерістері бар ма жоқ па, иісі бар ма, соған қарай. Енді негізі көп жағдайда енді сырттан көп жемеген дұрыс деп ойлаймын мен өзім. Сосын енді біз жаңа айтып жатырмық қой, лас қол ауру деп. Балалар бізде көбіне енді қазіргі таңда кішкентай балалар ауырады ғой, ол балалар мысалы енді қанша бала ата ана жуғанмен енді қолына келген нәрсені ұстайды, лас нәрселерді ұстайды, оны қайтып аузына салады, сол арқылы да инфекция ішек жайықшылары ішке түседі ғой, ішекке. Сондықтан да ең бірінші бізде енді баланың жиі жиі ата аналар енді көп жағдайда қазіргі кезде мән беру керек, баланың қолын жуып отыруға, ал беретін мысалға көкөністерін, жемістерін жуып беруге, тамақтың да мысалы дәміне, барлық несіне, жарамдылығына, бәріне мән беріп қарап отыру керек. Сол кезде мысалы ішек инфекциясының таралуы да сиреді деп ойлаймын. Сосын көп жағдайда сырттан тамақ алдыруды да алдырғанда да енді тамақтың несіне мән беру керек көп жағдайда. Енді балалар осы аурумен ауырғаннан кейін ағзасында қандай да бір өзгерістер болады ма? Әрине енді ішек инфекциясымен ауырғаннан кейін арғандан сұйық нәжіс болады ғой, мысалға 10 рет деп, 15 рет деп те болады. Ол жағдайда енді су тәрізді іші өтеді, бала болу кезде әлсіріп қалады. Сондықтан да оның ішектің біз енді ем тағайындалады ғой, учаскелік дәрігер немесе инфекциялық ауруханада ем тағайындалады, емін алып болғаннан кейін ішектің функциялары қалыпқа келеді. Бірақ енді көп жағдайда ішектің несі сұйық нәжіс дисбактериоз болып кетпес үшін, ішектің енді функциясы бұзылмас үшін бізде пробиотиктер тағайындалып жатады. Енді оны ол жағдайда ол 14 күнде ішу керек болады, және 14-20 күнде бала ата анасы балаға диета сақтау керек болады. Диета сақтаса мысалға ащы майлы тамақтар көп бермей, суға піскен буға піскен тамақтарды ғана беріп, сосын жеміс жидектерді де сүт тағамдарын да мысалы дүкеннен сатып алмай 14 күнде диета сақтап баланың асқазанын, ішек жолдарын қалыпқа келтіріп алғанымыз жөн. Содан кейін барып біртіндеп беруге болады енді, сақтанып барлық жарамдылық мерзімдерін қарап отырып осылай күтім жасауымыз керек. Ал ересектер, ересектер әдетте балалар енді түсінікті ата аналарының айтуымен қаласа да қаламаса да белгілі бір деңгейде күтім қадағалап жүреді ғой. Ересектер көп жағдайда жұмысбасты болғандықтан кейде жеуге болмайды деп жатқан, болмайды деген тағамдардың өзін, әсіресе осы ішек инфекциясымен ауырғаннан кейін білуімізше сұйық тамақ жеу керек, иә? Соған толығырақ айта кетсеңіз. иә, ішек инфекциясымен енді ауырғаннан кейін сұйық тамақтар дегенде енді бізде көбіне асқазанға ауыртпаушылық түспеу керек, ауыртпаушылық түспейтін енді ащы емес, майлы емес, сен сорпа тамақтары ғой көбіне, сүт не сорпа тамақтары, және буға піскен тамақтар жеңіл тамақтар, және көбіне енді нелерді де ішуге болмайды көбіне, тетрапакеттегі айран, сүттер дүкеннен сатып алынған. Ал мөнші ханым, сіздерге осы бір көшедегі қарбыз, қауын әдетте көшеде сатылады ғой, сол жерден сатып алып едік деп шағымданып келетін адамдар болады ма?
осындай жаңағыдай енді ауырып қалдық, болмаса осындай жерден бір жаңағыдай жеңіл тамақ түрлерін алып едік, былайша айтқанда шағымданып, қандай да бір шара қабылдауларыңызды сұрайтын. Ондай жағдай енді тіркелген жоқ. Әрине, халыққа жаңағы көшедегі стихийный торговля дейміз ғой, ондай жерлерден жаңағы тағам алмауға шақырамыз. Бірақ қарбызға оны енді жерінеді ғой алынып көшеден. Иә, сондай жағдайда, ауырған жағдайда тұрғындар қай жерге барып шағымдануына болады? Тұрғындар тексіздерде кеңсе жұмыс жасайды, сол жерге келіп өздерін шағымдануға жазбаша шағымдануға болады. Тамаша, рахмет көп-көп. Мәншүк ханым, Надежда ханым, бүгін уақыттарыңызды бөліп, арнайылап студиямызға келіп, сұхбат бергендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Біздің көрермендерімізге де өте көп ақпараттармен бөлістіңіздер. Қазіргі қаламыздағы жағдай, жалпы жедел-шек инфекциясы ауруларының алдын алу туралы біраз ақпараттандырдық деген ойдамыз. Енді құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз осымен өз мәресіне жетті. Келесі аптаға дейін өздеріңізбен қоштасамыз. Әрдайым денсаулықтарыңызды күтіп жүріңіздер.